Мен геймер. Бүгін біз опа, қазір шығуы мүмкін, шығуы мүмкін. Міне достар, менің осы досыма тіркеліп кетіңіздер. 163, 163 подписчик екен. Соны 200 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Және де менің осы Омлет Аркадедегі аккаунтыма да тіркеліп кетіңіздер. Міне осылай жазасыздар. Қазір қайда кетіп қалыпты? Шығамыз. Шығамыз. Не аниме кетті. Міне осылай жазасыздар, міне шығыпты. Міне 26 уровень, 20, ой, 50 подписчик. Ютубтан қарағанда осы Омлеттегі подписчигім көп па бір әлі? 144 читает. Читает деген түсінбедім оны. Міне сосын достар былай жазасыздар. Міне жәнегі Макс Плей деген досымның аккаунты осындағы. Оныкі де ютубтағы аккаунтынан қарағанда осы Омлеттегі подписчиктер көптеу. Сосын достар бізде мында қойған ғой. Ой, не осы деген досыма да тіркеліп кетіңіздер. Дәл қазір менімен ойнай аласыздар. Дәл қазір осы 1.5 Майнкрафтын жазып алып Гуглдан. Сосын кейін осы Омлетке кіресіздер, аккаунттар скачать етесіздер. Скачать еткеннен кейін маған осылай кіріп кетіп бара жатырмыз біз. Міне осылай жазасыздар тура. Сосын маған подписать етесіздер. Мында вступить деп шығып тұрса, соны басасыздар. Басқаннан кейін бүйтіп бір бет шығып кетеді. Оған мән бермеңіздер. Или шықпаса осылай да осылай плюсты, сосын Minecraft Pocket Edition деп Minecraft'ың немесі тұрады. Міне Minecraftқа. Біз асықпай кіре береді. Jumbo Ad Pro Crafting қайда кіріп бір доктор. Міне бізде Ожа Самурай деген, Кпро деген, сосын Сучка деген, ана деген адамдар ойнап жатыр екен. Сосын біз Республика деген мирға кіретін боламыз. Достар, сіздермен дәл қазір менімен ойнай аласыздар. Міне вступить. Сосын достар, біз менімен дәл қазір ойнай аласыздар. Ойнағыңыз келсе, кіріңіздер.